Армысыз әлеумет, эфирде Әл-Фараби арнасының жаңалықтар қызметі. Тізгіншімен Еңлік Әбдіқадыр. Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек қала жастары жоғары оқу орындарының ректорлары және белсенді студенттермен жиын өткізді. Бұл жиында Алматы қаласының 2020 жылға дейін түрлі бағытта дамыту жайлы сөз қозғалды. Бұл туралы тілшіміз Ақмоншақ Шорабай баяндайды. Студенттер мерекесі күнімен құттықтап сөз бастаған қала әкімі 21 ғасыр білім мен ақпарат заманында халық бәсекеге қабілетті болса, мемлекетіміз үлкен жетістіктерге қол жеткізе алады. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқандай, білім мемлекеттің экономикалық ресурсы мен сарқылмас байлығы деді. Алматы қаласының 2016-20 жылдардағы даму бағдарламасының жүзеге асуына әрбір тұрғынның белсене қатысуы маңызды. Жиын барысында денсаулық сақтау, тұрғын үй, жол кептелісі және әлеуметтік қызмет көрсету мәселелері бойынша пікірлер мен ұсыныстар тыңдалып, жастар тарапынан қойылған ешбір сұрақ назардан тыс қалмады. Қаланы дамыту бағдарламасын іске асыруда жастармен пікір алмасу, яғни аталмыш жиын маңызды рөл атқарады. Филология, әдебиеттану және әлем тілдері факультетінің ұйымдастыруымен Қазақ хандығының 550 жылдығына орай тіл тағдыры ел тағдыры атты байқау өткізілді. Шараның басты мақсаты орыс бөлімі студенттер арасында мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кеңейту. Байқау соңында 4 кезең бойынша бақ сынаған қатысушылар жүлделі орындармен марапатталды. Байқау шарттары бойынша әр факультеттен 5 адамнан құрылған топ өз көшбасшысын тағайындап, топқа атау қою керек. Олар тұсаукесер, өнерлі өргеждер, тарихқа тағзым, білім өмір шырағы сынды 4 бөлім бойынша сынға түсті. Мақсаты бұл шараның бірінші курстың студенттерінің тілге деген құрметі және тіл мен тарихтың тығыз байланысы бастасып жатқаны, тілдің тарихы ол елдің тарихы екендігін байқату, сезіндіру. Әділ-қазылар қатысушылардың рөл ойнау шеберліктері, білім және сахна мәдениетін ескеріп, өз деңгейлері бойынша үздіктер анықталды. Хабарымызды жалғастырсақ, журналистика факультетінде 18 қараша күні атақты режиссер Сатыбалды Нарымбетов қонақта болды. Ұлт тарихын тереңірек таныстыру мақсатында түсірілген Мұстафа Шоқай жайлы фильмді жастарға ұсынып, киноның түсірілу тарихымен таныстырды. Кафедраның білікті оқытушысы Сағынбай Қозыбаев қазудың түлегі заманауи кинорежиссер, продюсер Сатыбалды Нарымбетовпен кездесу ұйымдастырды. Жастарға отан тарихының өте маңыздылығын, оны әрбір елім деген азаматтың білу керектігін тілге тиек етті ол. 18 қараша күні тарих факультетінің ұйымдастыруымен халық әртістерімен кездесу болды. Аталмыш кездесудің басты мақсаты жастарға тәрбиелік маңызы бар әңгімелер айтып, ұлттық аспап домбыра жайлы насихаттау. Толығырақ тілшіміздің бейнематериалында. Тарих, археология және этнография факультетінде өткізілген бұл кездесуге дәстүрлі әнші Рамазан Стамғазиев, Нұржан Жанпейісов қонақ болды. Бүгін біз осы кафедрамызға шақырып, өзімізде білім алушы археолог, этнограф, музей танушы студенттерменен қауыштырып жатырмыз. Бұндағы басты мақсатымыз ұлттық құндылықтарды, ұлттық дәстүрімізді, мәдени мұрамызды жастардың аясында насихаттау. Кездесу бейресми бағытта еркін әңгімелесу, сұхбаттасу түрінде өткізілді. Студенттер тарапынан қойылған сұрақтарға тұшымды жауап беріліп, «Екау жерім, қыздарау, бауырларым, Дариға Дәурен» сияқты халық әндер шырқалды. Келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Студияда болған мен Еңлік Әбдіқадыр. Эфирде қайта жүздескенше. Күніміз нұрлы, айымыз жарық болғай. Әл-Фараби телеарнасы.